дегі Гәкку. Гәкку. Алматы облысы Балқаш ауданы Бақанас ауылынан Гәкку сүзіліп озақ шабуға тырысып жатыр, бірақ мұның бәрі әдегендегі тізетпелік болып шығуда өте мүмкін, бірақ аттар қазір кең айналып шауып барады, сондықтан іркес-тіркес дегеннен гөрі бұл жолы үздік созық деген сөз көбірек келіңкірейтін сияқты. Көрейік қалай дегенде де өте жақсы бәйге болуға тиіс. Бұған дейін құнан бәйге жұрттың сенімін ақтады. Әттеңай құлап қалған балалардың аттары тіпті шабандосыз бәйгеге де келгенін көрдік, мәреге де келгенін көрдік, бірақ енді ондай жағдай бола қоймас деп үміттенеміз. Мына жылдамдық жоғары болғаннан кейін топ созылып кетті. Мына 35-нөмірдегі Тордауыл Жамбыл облысынан келген Сәйгүлік жақсы кетіп бара жатыр. Басын тәптәуір тежеп бара жатыр. Қараңыздар, қызыл жүгенмен жүген деген екен өзін. Тәуір кетіп бара жатыр, оны мінген. Одан кейін мынау Алихан Ерасыл тізгін деген Хантөре де жақсы кетіп бара жатыр. 8-ші нөмірдегі. 8-ші нөмір, иә. Хантөре. Хантөре бұл Жамбыл облысынан қой. Мұрат Өсербаевтың белгілі атбегінің жүйрігі және қазір аттардың ішінде де ой, өкінішке қарай. Тура көз алдымызда қазір 23-ші нөмірдегі ат құлап қалды. Бұл Ақмоншақ. Жетісу облысы Панфиловдан Жаркент қаласынан екен. Ақмоншақ қайтадан тұрып шауып кете алар ма екен? Сүрініп кетті, өкінішке қарай. Тура ешкім кедергі жасаған жоқ. Тура көз алдымызда сүрініп кетті. Бірақ оны мініп шапқан Ақмоншақтың шабандозы Рамазан Әкбарұлы дейтін балапан екен. Ендеше денсаулық тілейміз. Бірақ орнынан тез тұрып кетті Рамазан. Ат сүрініп қалды ол жерде. Иә. Ештеңе болған жоқ. Міне бірінің лайына екіншісі ұрынбай аттың тұяғынан шыққан, бәрі де сырттап шауып бара жатыр. Бір-біріне қараңыздар, кәдімгідей бір-бірімен шендесіп бәсекелесіп бара жатқан ешқайсы жоқ. Сондықтан алдағы уақытта әлі де олардың мүмкіндігі толық көрінді дей алмаймыз. Бірінші айналымды аяқтауға осы бұрылысты айналып шыққаннан кейін толықтай мүмкіндік туады және жылдамдық өте жоғары. 2 минут 45 секундта міне кәдімгідей 2 шақырымға жуық қашықтықты артқа тастады. Бұл өте жақсы. Өте жақсы. Ана көк жалаудан кейін мына финишқа дейін шатаспасын 500 метр қалады. Көк жалаудың тұсынан аттан ешқандай барлығы. Сондықтан біз соны шамалап отырайық алдағы уақытта. Қазір 3-ші нөмірдегі қырғида жаман кетіп бара жатқан жоқ. Міне қарасаңыздар 8-ші нөмірдегі Хан Төренінде аяқ алысы жаман емес. 35-ші нөмірдегі Тордауыл жаңа топтың басында келе жатқан Тордауыл қазір оң жақта сырттай шауып бара жатыр. Сондай ақ 40-ші нөмірдегі Қазына есімді жүйріктерді мен көріп отырсыздар. Құйрығына ақ шаршы байлап қойған. 15-ші нөмірде жақсы кетіп бара жатқан Жолашар Талдықорғандық осы жергілікті жүйрік. Ол да жаман емес. Алда сол Бекзат Тілдіхан мінген 17-ші Қозыкүрең кетіп барады. Аты қандай әдемі, Қозыкүрең. 45-ші нөмірдегі жүйрікті енді назарымызға ілікті айырбақ. Бекзат Тілдіхан жақсы кетіп бара жатыр. Басын тежеп бара жатыр атының кәдімгідей. Міне алғашқы айналымды толықтай аяқтады деуімізге болады. Қазір 3-4 минут шамасында айналып өтті. Бұл қашықтықта шабандоздар 4 минут қанша болады? Шамамен 4 минут 5 секундта айналып өтті. Бұдан кейінгі жылдамдықты біз соған сәйкес есептеп отырамыз. Қалай болар екен қазіргі сәттегі? Тордауылдың қарқыны жаман емес. Тордауыл басында айтарлықтай тежеп келе жатыр. Қырғида осылардың ортасында. Қырғидың артынала Грейси Дива осы жарыс жолына аттанған сәтте, сөрігіне аттанған сәтте Грейси Дива сәл мінез көрсетті, бірақ бәрі де дұрыс сияқты. Міне Бекзат Тілдіхан бастаған жүйріктер жұрттың көз алдынан өтіп барады. Әрине тәптәуір қиқулап дем берсе дейміз осындайда, ал тіпті жұрттың алдына келгенде кәдімгідей бас бермей шапқысы келетін жүйріктерінде бар екенін көріп отырмыз. Дегенмен қазір бәрі біркелкі, біреу озы біреу қалды дейтіндей емес. Және алғашқы 4 ат оза шапқан екен. 35-ші, 3-ші, 17-ші және 45-ші. 35-ші Тордауыл, 3-ші 40-ы, 45-ші 45-ші міне Айқабақ және 17-ші жаңа біз айтып өткен Қозыкүрең. Осы төртеуі алда кетті және Қозыкүрең қазір тіпті ұзап бара жатқан сияқты. Ал бұлда және осы тұста міне бұрылысқа жеткен кезде
артта қаттар енді ғана жұрттың алдынан өтіп тұрды. Соң қарағанда шамасы белгілі болып қалғандар да бар сияқты осы тұста. Міне, өздеріңіз көріп отырсыздар. Бұл 28-ші, 16-ші аттар екен. 28-ші нөмірлі аттың алау екенін естеріңізге саламыз. 16-ші нөмірде Баян Жүрек. Аттар өте жақсы бұл жүректер. Ал алғашқы төрттік ұзады. Алғашқы төрттік айталықтай ұзады. Соншалықты қатты кетіп бара жатқан да жоқ, бірақ қараңыздар. Но бізге бер жақтан қатты кетіп бара жатқан жоқ сияқты көрінеді, бірақ негізі шынында жылдамдығы жоғары болады да. Жылдамдығы өте жоғары, иә, шынында да. Қазір біз алыста отырғаннан кейін солай көрінеді. Қырғи, Қозыкүрең, одан кейін мына 45-ші нөмірдегі 45-ші нөмірдегі Айғабақ жақсы кетіп бара жатыр, айғалыстары бөлек. Арыстан Аңсар Арыстанбек есімді шабандоз мініп шауып бара жатыр екен бұл атты. Қалқаман көрінбей жатыр. Қалқаман көрінбейді, иә, қалқаман 19-ші нөмір ғой. Әзірше көзімізге іліне қоятын емес. Және біз жарыс алдында 33-ші нөмірдегі Сауат есімді жүйрікке де назар аударайық дегенбіз. Өйткені Сауат бір алысқа ұзап шаппайтындай көрінген еді, қазір көзге түспейді. Ал 15-ші нөмірлік ат ілескен екен ғой. 15-ші нөмірде қазір жолашар Серік Заңғар мінген ат. Дәурен Берлібаев жаттықтыратын баптайтын ат қазір осы алғашқы төрттікке ілесіп үлгерген сияқты. Бұл да қарқыны жаман емес. Және қазір 4 минут 5 секунд айналып өткен болатын. Бірінші айналымда жүйріктер қазір осы межені қаншалықты не жылдамдатады, не кейіндейді, оны да шамалаймыз. Ал алғашқы төрттіктің ізін ала тағы бір топ кетіп бара жатыр қазір. Және 4-ші нөмірлі атта осыған ілесті. Міне, бірте-бірте 35-ші нөмірдегі Тордаул кейіндей бастаған сияқты ма қалай өзі? Сәл сырттап шауып барады Тордаул, бірақ қарқыны баяу. Ал мұнда 38-ші нөмірдегі жылқы қазір жарыс жолынан шығып кетуі мүмкін. Бұл Қозықоңыр. Қозықоңыр Айбар Серікболды мініп шауып барады. Жетісу облысының Мұқыр ауылынан, осы Талдықорғанға таяу жерден. Серікбол Мәуленұлының аты екен. Жаңағы алтылық еді, қайтадан бестікке айналды. Алғашқы алға кеткендер соған қарағанда жаңағы 35-ші нөмірдегі Тордаул ақырындап кейіндей бастайтын сияқты. Есесіне жолашардың 15-ші нөмірдегі жүйріктің қазір осы топқа тәуірлесіп келе жатқанын байқаймыз. Алда баяғыша Қозыкүрең 17-ші нөмір. Екінші топта қанша ат, міне қараңыздар. Екінші топта шамамен 7-8 ат қатар келеді, сүрініп келе жатыр ішінде біреусі. Иә, арасында міне жарыс жолынан шығып кеткендер де бар екен. Жылдамдықтары кейіндеген екен, Мұратхан, қараңыз. Жаңа 4 минут 5 секунд өткен, қазір міне 4 минут 30 секунд. 30 секунд шамасында өтетін сияқты, ішінде да кәдімгі жылдамдықтары баяулап қалған екен. Мынау көбінесе бәйгеде бірінші шақырым қат жүреді да, одан кейін кішкене күшін сақтап соңғы айналымды қайтадан қозады. Онда соңға сай есептеп отырайық. 4 минут 40 секундта келді бұл жерде шамамен. Дәл солай 4 минут 40 секундта өтті. Міне көк жалаудың тұсынан ендеше алғашқы топқа кейінгі топ, екінші топ жетіп алған екен. Сондықтан бұл жердегі жарыс қайтадан басталды деуімізге болатын шығар. Жоқ, 35-ші Тордаул да қазір қалың топтың ішінде, ендеше ол да әлі сыр бере қойды деу қиындау. Айғабақтың айғалысы жаман емес. 45-ші нөмір Балқаш ауданының жүйрігі Жамбыл Бөбекбай жаттықтырады. Бұл атты жаттықтырады деген баптайды дегеніміз дұрыс шығар. Міне шынында да кәдімгідей жылдамдығы баяулап қалғанын көріп отырмыз. Қазір жұрттың алдынан жаңағыдай өте жылдам емес, ақырын аяқтарын асықпай тастап кетіп барады. Бекзат Ділдәхан мінген Қозыкүреңнің, қараңыздар, қырым еті жоқ, артық өте еркін таста және мойнын созып шабатын ерекшелігі барында байқап отырмыз. Одан кейінгі жүйріктерде іркес-тіркес өтіп жатыр және байқауымызша тура жұрттың алдына келе тағы бір ат қазір жарыс жолынан шығып кетті. Ал бір ат қазір құлап қалды, өкінішке қарай. Тура жұрттың алдында бір ат құлап қалды, бірақ зорықты демеспіз. Шабандозы қазір аттың есін күтіп тұрған сияқты. Жоқ, басын көтерді аты, сүрініп құлаған сияқты. Қазір аты тұрады орнынан. Ал оғанша біз міне 45-ші нөмірдегі Айғабақтың, иә, жарыс жолынан қазір 42-ші нөмірдегі Нүрия кетіп барады. Өкінішке қарай Нүрия Алматы облысынан Данияр Жанқойлықовтың аты екен. Мұрат Досбергенов баптаған ат қазір жарыс жолынан шығып кеткен сияқты.
Ya kulağın at turdu sonra sürünüp kulağın sıyakta kürmetli körümen sonday bir katta attın şaldıgıp turganın körmedik. Bırak endi jarış yoluna kosılmaydın çıkar. Aytör balaga da atka da eşkanday ziyan bolmaganda kuanıştımız. Bu jerde bala aman olsa en bastısı. Adamın ömürden kımbat işin kere. Ärine, ärine. Şarıstın Bugün şapat kelesi ol şapat tut. Elde aldı bey köp. Ya alda sol Kozgürün öte jaksı ketip buradır Kozgürün. Şunda da bir qaraganda bir basın jirge salıp kişkene şarşap bar jatqanda görünedi, bırak qarañızlar. Ayağı alısı jaksı. Onun öz şabısı sonday. Basın tıkıp şabat eken. Basın tömen tıkıp şabat eken. Jeldi jarıp oturdun bul da bir ädis çıkar şunda da. Кебир атар басын силкип чабат, кебир атар тыгып чабат. Маан өзүмө басын тыгып чыккан деп турмайт. Берекелде. Ал алдагы бестикке азыр башка топта кошулду. Энди 3-чү айналымга кетти жүйрүктөр. Жана 3-чү айналымда азыр ортан белинен асты. Бул тусту шаршаган немесе 1-чү айналымда калып койгон аттардын кайта кошулуп кетпөгөн төрөчүлөр жакшы кадагалап турган шаар, өткөн көз ушунда. Karan kuran kıymıldarının baykalıp kalatını da görüp oturmuz. Nargis 53. nömerdeki atta jaksı ketip burad. Al 30. nömerde Aktanau jarış yolundan çıkıp ketti kazır. Aktanau. Alihan Aydınılı esimde Şabandoz. Tursun Bakiyev'ten atakken bul. 21. nömerdeki Karakat'ta şarşap kalganın baykayımız. Endişe Karakat'ta jarış yolundan çıkıp etkenden dursak bizden köz aldığımızda kazır. Ya mene, jañagı 33 jarış yolundan çıkıp etken eken Muratkan sen tap basıp tanıpsın kazır. 33 bizden köz aldığımızdan ötüp baradır. Jarış yolundan çıkıp etkenden körünüp dur. Körek. Körek kazır. Ana aynalım, her aynalım sayın attın sanı azayıp atır körünüz. Azayıp jatır, azayıp jatır. Jene bul jolda kazır. Kazır jerde 30 at kaldı. 30'dan da azı o. Şimdi bera uyduğusup şalıp geliyordur. Sonun karakanda birinci, ikinci top deyip bölümün eşi kadar. Top baygı de uzatı olgu olmaydı. Jahında oturu gerek. Mükündüğün şey ya. Uzaktı kısa bulğandan kiyin. Kaşıktı kısa bulğandan kiyin. Kişkene jahında oturu gerek. Atlarının karkında aytarlıktay bay olup kaldı. Mine şana 4.40'da gelgen bulatın. Ekinci aynalımda, endi üçüncü aynalımda şamamen hazır. Одан кейін бұл жерде мына тұтадау деп айтқан қиын да, мына көрдіңіз бе, Құланбайға да Бейзат Құлан мен соңғы финиш премияға дейін бастап келді де, соңында болмай қалды. Бірақ Бейзаттың тәжірибесі мықты, ат болмай келе жатқаннан кейін тоқтата салды. Иә, иә, иә. Оны қинап кіргізіп жіберуге болар еді, бірақ одан кейін ол ат шаба ма, шаппай ма, толық байқап тұр ғой сонда, иә. Бейзат қазір Қозыкөрінгімен көш бастап келеді. 13:43 сонда 5 минутқа жуық шапты бұл жерде. Баяулап бара жатыр. Баяулап бара жатыр. Айтар. Son kaynağımda kosadı. Son kaynağımda kosadı. Oğanda odan... Al 40'ın nömerdeki atlı esken eken bu zorda. Kaysa 40'ın nömerde buğan deyin közge tüspegen edi. Kazına. Erik Kerbay'dan atı. Almaty oblysynyň Karasaydan'ın atı. Mine köşbaşılarının ortasında kosulganın görüp oturmuz. Kazı jürttüğün alınan üzdük törttükten katarında ötedi bulat. Jene 3-ci 40'ı. Sol özünün 40'ın tamba gelip. Jene 45'ci nömerdeki Aygabak'ta. Өте жақсы және төртеуі алғашқы топқа үзіліп шықты. Одан кейін тағы төрт ат кетіп барады. Сосын үш ат, сосын екі ат. Негізгі бәйгені сарапқа салынатын осы 11-12 ат сияқты байқағандарыңыздай. Кейінгі аттар міне тым баяулай бастады. Қазір жұрттың алдынан өтіп баратқан кейбір аттың текірек деп қалғанды көріп отырмыз. Шынында да Мұратхан айтқандай кейбір атты қинай берудің қажеті жоқ шығар шынында да. Тым қинай берудің қажеті жоқ. Төртінші айналымға кетті жүйріктер. Мына соңғы келе жатқан атты аяқ алысы жақсы екен, бірақ басынан бастап әдегеннен қалып қалды ма? Жеңіл ат екен қараңызшы. Жеңіл кетіп бара жатыр шынында да, бірақ алда шамамен жарты шақырым ұзақ кеткен топқа жету қиындау ғой. Осыны қарайықшы, жете ме екен? Нөмірі нешінші көріп үлгермедік? Көріп үлгермедік, нөмірі де кір-кір лай болып тұр екен. Иә. Ал алда сол төрттік 17, 3, 45 және 40. Екінші топта іркес тіркесінде кәдімгідей бәсекелесіп барады. Олар алға ұзатып алмауға тырысқанын көріп отырсыздар. 39 нөмірдегі шұғыла есімді жүйрік Абзал Тұрғанбек мініп шауып бара жатқан бұл аттыңды кәдімгідей басын тежеп келе жатыр, қараңыздар. Бірақ ол алғашқы топты қуып жетуге көп күш жұмсап қоймас па деген де ой бар.
Jetti, jetti, ikinci top, öte jaksı. Alğı getkendirde uzatkan jok, endi osu qarqınmen basını jibermey aq tәуір бәсекелесуге болады. Жаңағы төрттіктің қасы қатары молайды қазіргі сәтте және төрттік қазір жетілікке айналған екен. Жоқ, тіпті 8 ат сияқты, одан кейін 3 ат кетіп барады қараңыздар. Ал кейінгі шат оларды қуып жетуге тырысар екен. Осыған да көп нәрсе байланысты. Көз ұшында деген тіркесі осыған дәлелдейтін сияқты. Қазір біз міне Талдықорған ипподромының мұнарасынан қарап тұрған сәтте олардың айтарлықтай алыстай бастағанын көрдік. Ал мұнда 10-шы нөмірдегі Гәкку сәл баяулап қалған сияқты. 39-шы нөмірдегі Шұғыла жаңа айтып өткен Қабит Үмбетовтің аты ілесті. 48-шы нөмірде және бір ат көзімізге түсіп отыр. Хан Тәңірі Алматы облысының қазанатшылық шаруашылығының жылқысы жүргі қазір ол да көшбасшылардың қатарында. 11-шы нөмір бұған дейін көзге түспеген еді. Оны да таныстырып өтейік. Заурхан. Заурхан Мерхат ағамыздың сәйгүлігі Болат Бөйікбай баптайды. Кеше айтпақшы, Ресей мемлекетінде Нальчик қаласында Мерхат ағамыздың құнанын ұтты. Бәрекелді. Ресейді. Қандай бәйгені ұтты? Классикалық ат шабысты. 1200 метрден ұтты. Тамаша. Ұшқыр бәйгеден ұтқан болды. Иә, классикалық ат шабысты. Өте тамаша. Ақырындап ақырындап Кәбірхандардың ізбасарлары да келе жатыр деген сөз. Және осы біздің Америкада жүрген қазақтың даңқты боксшысы Жәнібек Әлімханұлы өзінің әріптесі Берік Сұлтан мен Кәбірханның қазір қай штатта дайындалып жатқанын өткенде көрсетті. Қазір Кәбірхан Дубайдан кейін осы Америкаға басын бұрған екен. Ат басын бұрған дейсің, өзі ат сатты басын бұрған дегеніміз дұрыс шығар. Алда, алда сол баяғыша 17-ші қозы күрең қазына айғабақ. Я, 40-ы да жақсы кетіп жатыр. Осы топтан қалатын емес, 3-ші нөмірдегі ат. Өте жақсы. Және 4-ші айналымда аяқтауға жақын аттар енді қазір соңғы айналымға кеткенде қаншалықты қай тұстан басын жібереді екен, ең бастысы осы бізге қызық болып отыр. Қозы күрең енді ішкі траекториямен шаба бастады байқасаңыздар. Жан-жағына қарап қойды бекзат. Иә. Дегенмен бәрінде еркін кетіп барады қазір қарасаңыздар. Соншалықты бір шалдыққан ешқайсысы байқалмайды. Жаңа қалқаманды күткен едік қой. 19-шы нөмірдегі қалқаман ілескен екен. Жақындады, иә. Өте жақсы ілескен екен. Және 18-де 24, және 13-те 40-та өткен, қазір 18-де 24 шамамен 5 минуттан астам шауып өткен екен соңғы 4-ші айналымда. Ал міне 5-ші айналымға кетті. Жүріктер. Бекзаттың отырысын қараңызшы. Еркін, иә, соншалықты еркін. Еркін тартып барады. Қазір мен жұрттың алдынан өткенде ол соңғы 5-ші айналымға кетеді қазір міне. Енді жылдамдық осы айналымда жоғары болады. 18:52 деп есептейік қазір. Ал көрейік, ал енді осы жерден аттың басын қоя берер ме екен, жоқ, соң аңыстанып соңғы 500 метрге сақтар ма екен аттың күшін, көрейік. Қозы күрең, қалқаман, қазына, қырғи. Иә, 11-ші нөмірдегі Заурхан, бұл да жақсы кетіп тұр, қараңыздар. Міне сырттап шауып барады Заурхан. Сыр алдырмаудың амал айласы. 10-шы нөмірдегі Гәкку де одан қала қоятын емес. 39-шы нөмірдегі Шұғыла. Міне 4-5-7 ат кетіп барады. 7 ат кетіп. Жаңағы жеңіл ат. Иә, жеңіл ат кетіп барады, иә. Дегенмен ілесіп, иә, тәуір ілесіп. Иә, жақындық болды. Иә. Ал күн ашылды қазір Талдықорғанда, қараңыздар. Енді жел кішкене саябырсыса деген бір қалауымыз бар. Қалқаман, Қозы күрең, Заурхан, айғабақ. Тамаша, тамаша. Әзірше сыр алдырмайды бір-біріне, қараңыздар. Және бір-бірін аңдып келе жатыр бұл жерде. Қарайлап кім ол? Енді бір-бірін жіберіп қоюға болмайды ғой. Ерте жіберіп қоюға болмайды, кеш жіберуге де болмайды. Сондықтан әттең ай 40-шы нөмірдегі қазына сәл кейіндей бастады байқасаңыздар. Алдағы алты атқа ілесу қиындау болатын сияқты қазынаға. Тамаша. А, ерте жіберіп қойған жоқ па қазір ортадағы? Әлі жіберген жоқ, ешқайсысы жіберген жоқ әлі. Жіберген жоқ па? Жоқ, қалқаманда Қозы күреңде басын ұстап келе жатыр. Қазына бұны аттың басын жібере салуға болмайды. Ат ауыздығымен демеп отыру керек. Иә. Дегенмен қараңыздар, лайқалайша да аттың аяғынан кәдімгідей.
Kerimde iki demir sayıken. Çok biz 10-12 bu 40 emes 13 nömerdeki at buldu. Bu Gakku kalın kırap kalgan eken. 40 ortaya getip baradı. Köşbaşların ortasında getip baradı. Al endi bir eng bir şeşüş sat hürmetli körürmen. Eng bir şeşüş sat hazır osu. Kalkamın men koz gören kaldı. 1-2'ye. Zaurkhan kalıp baradı. Mine akırında Zaurkhan kalıp baradı. 11 nömerdeki. Yani 40 nömerdeki. Şuğula da keyindi. Kazına da keyindi bastadı. Kazına da keyindi. Ay ay savalay bastadı. Savalay bastadı hazır. Onun altında şuğula getip baradı karanızlar. Kız elde basınca vermeydi karanızlar. Elde koz gören basınca vergen yok. 19 nömerde. Alda alga getken 19 nömerdeki kalkaman. 39 götürüldü. Şuğula götürüldü. 45. Aykabak şaksı getip baradı. Aykabak şıkı trajektörümün. Hazır alga çıkıp ketetin siyakta tım erte emes pe degende oy keledi. Ay keyinde bastadı kız Begzat'tın atı keyinde bastadı ökünçke qaray. Koz gürüng soñğa 600 metrge şamaş jetpeydin siyakta. Kalkaman endi şaup olgan at. Kişkene tajribesi. İya. Sonduktan bere koymaydı o. Körek. Aygabak pen kalkaman alga ketti. Ondan keyin şabandoz da öte tajribeli şabandoz. Lahabatı ätön. Tamaşa. Mine. Berekeldi. Jürttin alına qaray burundu. Soñğı burunusqa kelip ketti. Jäne hazırkı sättegi Aygabaktın qarqını qanday hürmetli körömen Aygabak. Aygabak kalkaman. Soñğı 500 metr. Kalkaman. Mine endi jiberdi. Tamaşa. Ay kalkaman. Joq, Aygabakta qalsatın emes qaraңдар. Aygabak tipti alğa uzap çıktı hazırkı sätte. Aygabak tamaşa hürmetli körmen jäne soñğı şamamen qança qaldı? Şamamen 250 metrdey qaldı hürmetli körmen. Endişe osı sättegi Aygabaktın Aңсар Arslanbek minген Aygabaktın Almaty oblysy Balkaş awdanynyň jürgünin hazır jetkizmey ketetindigi ıngayy bar hürmetli körmen qaraňyzlar qyqu kerek qoldaw kerek bu sätte ay tamaşa Aңсар Arslanbek Kança yigitse de karşılasından ok boyu oz balgı getti. Sonunda Aygabak birinci 45 nömerdeki tamaşa. İkinci tamaşa. İkinci bizde Kalkaman ikinci oldu. Kalkaman ikinci al üçüncü gün oldu. Hazır görüyor ki. Ya arkasından görsek görümül görüntü ne? Begzat'ın atı 5'inci gelip jatır mı ne baykasanızlar? Ya, Begzat ilde hamgin koz gürün. Ayak jeñil at degen kelatır. Jeñil at keldi go, ya, oy parma 7-nji keldi tamaşa. Jeñil at 7-njiye jetip ülgördi. Jäne jedeste bulganbagan eñ başçısı. Aha. Jeke şaptı go qalay degende de tamaşa. Mına jerde qaraңız endi mınaw Aygabaktın bapkeri Jambıl Bögökbay. Ya. Serk Qazbektin de mugallimi ustazı osı Jambıldın äkesi Sekin Aygamız. Bärekeldi. Tamaşa. Bir üydün balları tuttu. Bir üydün balları tuttu sonda ya. 45 sonda mine Aygabak birinci oldu. İkinci Kalkaman. Kalkaman oldu. İkinci Kalkaman. Al arkarayın endi arkasından körümü görmeyindikten biz nakta ayta almayız. Bırak bәрbir top baygege şapkan jürükter jürttün köngülden şıgatınday bәйге jasat dep esepteymiz. Mine Aygabakka mingen Aңсар Arslanbek. Kuttuktaymız Batırdı. Jas Batırdı kuttuktaymız. Öte erkin ketip baradı. Al Begzat tilde ham mine 5-nji orun aldı onun Kozgüren'i. Köş bastap kelip ökünçke qaray Kozgüren soñğı aynalımının soñğı burusunda gana sır berdi. Sonmen